Армысыздар, құрметті Жансая арнасының көрермендері, сіздермен бірге мен Жансая. Мен өзімнің барша жаңадан қосылып жатқан көрермендеріме үлкен рахмет айтқым келеді. Біздің бүгінгі тақырыбымыз өт бауыр. Сонда болатын аурулар жайында, үй жағдайында қалай біз өт пен бауырды тазарта аламыз, сол жайында айтқым келіп отыр. Өт пен бауыр біздің ағзамыздағы, яғни толыспау, деніміз сау болу, иммунитетіміз мықты болу үшін әсер ететін органдардың бірі екен. Бауыр майлы көп жегеннен, тәттіні көп, газды, сусынды көп, және жасымыз нешеде 40-та болса 40 жыл бойы іштегі жиналған шлактардың әсерінен болады екен. Иммунитетіміз мықты, деніміз сау, дене бітіміміз сымбатты болу үшін өтті, бауырды тазарту керек, ішектегі шлактарды тазарту керек. Ол үшін күнде таңертең ыстық су ішесіз, 100% нәтижелі. Және тауық етін мүлдем жемеңіз. Ол гормондарды нарушениеге алып келеді, яғни сізді семіздік қаупі төнеді. Одан кейін түнгі 10 мен түнгі 2-нің арасында өт пен бауыр өзі табиғи түрде тазару процесін жасайды. Осы уақытта ұйқыңызға мұқият болыңыз. Рационыңыздан тәттілерді алып тастаңыз. Және де иммунитетіңізді көтеріп, деніңіздің сау болуына әсер ететін мықты продукцияны сізге реклама жасағым келеді. Бұны кез келген қаладан алуға болады. Бұл продукция жайында ақпарат алғыңыз келсе, описаниядағы номерге хабарласыңыз. Толық информация беремін. Нәтижесі керемет.